Жамбыл облысында 3 жыл бойы жалған ақша жасап келген 4 адамнан тұратын топтың заңсыз қызметі анықталды. Бұл туралы экономикалық қылмысқа және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі мәлімдеді. Жалған ақша сапасының жоғары болғандығы соншалық тіпті купюраларды көптеген терминалдар қабылдаған. Айта кету керек, қамауға алынған Тетіков, Шұрымбаев, Ванаймоз және Аслановтар 200 теңгеден 10 мың теңгеге дейін жалған банкнотты 2 жасырын цехта дайындаған. Қылмыстық іс қозғалды.